Кумар Исаков, өзінің бір туған енесінің жуайында қызмат менен қамсыздаған кадр тандай келгенде Исаковтың көз қарашында мұғалімдік кесіптағы ветеринарияның әдістігіне жарай берет екен. Тақтап айтқанда келіні Жылдыз Нурдинова, түштік региондық ветеринардық диагностика жана экспертиза борборының жоғарғы дәрежедегі ветеринардық дәрігері болып дайындалған. Бейджіңіз бар, көріп қойлы бейджіңіз. Исаковтын келіне өзінің емне жұмыш атқарып жатқаны туралы камераға ашық айтып бер албай, жа бойы қачқан жайы бар. Біздің начальниктер бар, Жоқ, бір екеле сұрау беріп қойын чеже, сүтті қандай шартта текшер отасыңар, ошарлы сұрау. Лабораториялық борборды адистік чевертшілікке қарағанда туған ұрық система жоғыру балана тоқшойды. Емі бұл жағдай бойынша өлкө башысына да қаварланды. Алдыда лаборатория борборындағы кадр мәселесі тықыр терістірілері қошымчаланды. Анан өкіл бала, анан оптимизация қылып, бүт ветеринарлық врачтарды кетіріватты текшертен бұны. Чын болса, анан жоққа тартабыз бұны. Мақұл алдым ба? Азыр тақтап, маалыматты тақтасаңар болот. Ал ошол келини иштеген экен, ал жерде 15-20 жыл мугалим эмес. Мен ошону тактап коем кечеги жанагы силердин директорлор. Мугалим эмес, ал ошол биолог болгон, бирок ветеринардык фельдшердик документи болгон. Ошол лабораторияда бизге чейин 15 жылбы 20 жылдан иштеген. А биз бирок аны лаборанттык местеге алайын десек, лаборанттык местеде жок болуп калды бизге. Бизде главныйлык болуп калды. Анын документи туура келбеди. Биздин отдел кадр аны кайтарып койду. Ал жумушка кирген эмес. Аны тактасаңар болот. Ветеринария кызматындагы тууганчыл жетекчилер бир эле Кумар Исаков менен чектелбейт. Аталган борбордун азыркы жетекчиси Ислам Абдумомунов мекеменин эң жемиштүү жерлерине өзүнүн бир тууган эжеси Анара Капарова менен күйөө баласы Абдырайым Эшенкуловду дайындаган. Жетекчи орун басары Абдувакы Маматов болсо, көп жылдардан бери бул кызматта аялы Акчагүл Пахреддинова экөө иштеп келет. Чоң мен жетекчим келсин анан тарткыла. Чакырым жетекчиңиз. Дамир Куанычбеков, Аскар Маматисаков. 7-канал Ош шаары.